Алақ төбі күл қоқыстың асында қалып барады. Қолқаны қабатын қоқыстың иісін тіпті айтпай-ақ қояйық. Тұрмыстық қалдықтарды тастайтын жәшіктерде орын жоқ. Контейнерлер лық толы. Қоқыстар бірнеше күннен бері шашылған күйі жатыр дейді тұрғындар. Айналып келгенде бәріне кінәлі сол баяғы тендер сияқты. Осының алдында ғана енді қала көшелерін айнадай қыламыз деп тазалыққа жауапты 10 компанияны жар салып таныстырған әкімдік неге қайта конкурс жариялап отыр? Жеті компанияның аяқ асты келісімінен бас тартуына не түрткі болды? Тілшіміз не дейді? Құлақ түрейік. Ақтөбеде үш айдан бер күнде талқыланып келе жатқан қоқыс мәселесі әлі күнге шешілер емес. Ластанған қала мен аулаларда шашылған мынадай қоқыстан шаршаған тұрғындар да шыдамдарының таусылғандарын айтады. Сөздерінше бар былық компаниялар ауысқаннан кейін басталыпты. Терезден шығарып тұрды, әйтеуір осындай үймелеп жатқандар іштеңе болғандар. Осылар ауысқаннан кейін осы бастайын осылай болып тұрады. Иіс келеді кешкі жақын. Мына жел көтерілсе вообще мына жер қоқыс шашылады бәрі. Терезе шашылмайды. Иә, терезе шашылмайды. Екі бастан. Ал осыдан 2,5 ай бұрын қала әкімдігі қаланың тазалығына толықтай жауап береді деп 11-дей компанияны таныстырған еді. Алайда арада 3 ай өтпей жатып, жетеу жұмыстарын тоқтатты. Шенділер бұған түрлі себептердің болған, яғни біреуінің техникасы жетпеді десе, біреуі жұмысқа үлгере алмады дейді. Есеп бойынша шығарылған техника көлемі жетіспей қалды. Қазіргі мына шығарылған қоқыс қалдықтарын көлемі көп болды. Соның ары қарай оларда несін жалдауға енді олардың несі шамасы келмей қалды. Ал келісімнен бас тартқан компаниялардың уәждері басқа. Сөздерінше қызмет үшін төленетін тариф шығындарын өтемепті. Техника жағынан ол не жағынан ешқандай проблема болған жоқ. Мен өзім тек отказ бергенім. 2,5 айда жұмыс жасадым, көрдім, көзім жетті. Халықтан ақша жинау өте қиын. 105 теңгеден тариф өте низкий. Себебіміз сол. Қазір қаланың қоқысымен қалған 3 компания айналысып жатыр. Жергілікті билік тағы конкурс жариялады. Айтуларынша қала баяғыша 10 бөлікке емес, енді 4 аумаққа бөлініп, жұмысқа тек 4 компания ғана тартылатын болады. Конкурсының қорытындысы алдағы 10 күннің ішінде шығады деп жоспарлануда. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе облысы.